Қымбатты телекөрермен, бізге кеп жайғасқан қадірлі қонақпен таныс болыңыздар. Гүлмира Алипова, жүрек орталығы Шымкент, қалалық кардиологиялық орталығының бас дәрігерінің орынбасары. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң, Гүлмира. Қайырлы таң. Қандай көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Енді бүгінгі таңыңыз осы таңдар ақпаратты сазды бағдарламасының студиясымен атып жатыр. Жалпы күнделікті таң неден басталады? Соған бір тоқталып өтейікші. Ерте тұратындардың қатарында шығасыз. Ерте тұратындардың қатарында, қазір енді жұмыс қой ол, барлығымыз 8 болмай жұмыста боламыз, өйткені жұмысқа өте белсенді қатысамыз, өйткені бұл енді жұмыс өміріміздің 80%-ның барлығы жұмыста өтеді, және де жұмысқа енді үлкен мынандай мерей жақсы көңіл күймен барып, халыққа көмегімізді көрсетуге әрқашан дайынбыз. Тамаша. Енді Гүлмира ханым дәрігер ретінде осы таңертеңгі уақытта сізден бір кеңес болсын. Осы таңғы уақытта ең бірінші не істеу керек? Тұра салысымен, е? Тұра салысымен, тұрмай тұрып таңертеңге. Бұл дұрыс ұйқы. Күнделікті стресс болдырмау үшін де 6-8 сағат кем дегенде ұйықтау керек. Және де жатардың алдында кофе ішпей, және де әлеуметтік желіде көп шарламай, теледидар көрмей, бір сағат бұрын егер тура осы қағидан сақтайтын болса, онда ұйқы тыныш жақсы болады. Жақсы ұйқыдан кейін, және де әлбетте таңертең тұрып, бәріміздің белсенді физикалық белсенділік дейміз ғой, оның алдында 5 минутқа зарядка дейміз. Түсінікті. Шынар, енді саған бұл жаттап алатын кеңес, әлеуметтік желіде көп отыр ма? Енді бүгін 24-ші қыркүйек атаулы күн, дүниежүзілік жүрек күні, 2001 жылдан бастап дүниежүзілік жүрек федерациясының бастамасымен жүрек ауруларының қауіптілігін насихаттау мақсатында атаулы өтіледі. Осы күнге тоқталып өтсеңіз, қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр? Иә, қалай атап өтпек ойларыңыз бар? Дұрыс айтасыз, дүниежүзінде 25 жылдан бері, 1999 жылдан бастап жүрек федерацияның қолдауымен осы дүниежүзілік жүрек күні аталуда, ал 2011 жылдан бастап 42-тің 29-шы күні нақтылы белгіленген күні деп саналады, және де бұл жаһандық үлкен осындай компания. Алдын ала жүректің қантамыр аурулары енді өлім жітімнің арасында өкінішке орай бірінші орынды алып отыр, және осы Шымкент қаласында біздің республикамызда да тура дүниежүзіндегідей біздің де көрсеткіш сондай болып отыр. Бізде әр 4-ші науқас осы жүрек қантамыр ауруларының есесінен ми инсультына шалдыққан, басқа мидың бас тамырларынан қан құйылып, немесе жүректің қантамырлары тромбыға ұшырап инфаркттан шалдығып кеткен науқастардың саны жылдан жыл артуда, және де біз соған тұспа-тұс әрқашанда бір қадам алдын ала жүріп, барлық насихаттау жұмыстарының барлығын, ем шараның барлығын уақытылы істеуіміз қажет. Және де осы акция атап өттік қой, бүкіл Қазақстанда, Ресей, басқа елдердің барлығында 100 мемлекетте аталып өтуде, және де бұл компанияның осы дүниежүзілік жүрек күнінің осы аптада жауапкершілікті, жүрекке қарау жауапкершілікті арттыру насихаты. Сондықтан да біз қазір халық арасында, өз әріптестеріміз арасында алдын алу қауіпті факторлерді болдырмау, соны алдын ала алып осы болған жағдайда да қалай дұрыс емделу керек. Соған біздің қандай көмегіміз бар екен, үлкен дөңгелек үстелдер, ашық күн, және де выездной компаниялар деп атырмыз. Ол кеше біздің осы аптаның ішінде Қазатомпромға барып біздің әріптестеріміз медосмотр жасап, ашық күн өткізіп келді. Бүгінде тура осылай көрмеде жасалып жатыр қазір. Ал қалған күндердің барлығында орта буынды, кіші буынды дәрігерлер арасында үлкен дөңгелек үстелдер жасалыну қарастырылуда. Енді Шымкент қаласының тұрғындары және қала қонақтары, жалпы оңтүстік өлкесі қаншалықты осы денсаулыққа дұрыс көңіл бөлінеді? Енді дұрыс көңіл бөлуге біз әрқашанда шақырамыз. Өйткені 2009 жылдан бастап скрининг деген тексерулер жылда 2009-дан бастап қарап отырсақ, 15 жылдан бері бұл акция тегін жасалынады. Және де бізде егер бұрын 40 жастан басталынатын болса, қазір 34 жастан 70 жасқа шейін әр 2 жылда алдын алу
дене салмағының үлкен болуы, егер қан қысымы бар болатын болса, холестерин деңгейін, қан деңгейін тексеру, солардың барлығы әр екі жылда тексеріліп тұрады. Соған мен біздің құрметті қауымды шақыртамын. Гүлмира ханым, мен айтыңызшы, бүгінгі таңда жүрек қан тамыры ауруларының қатарында қандай диагноздар ең көп жиі кездеседі? Ең көп жиі кездесетін ол қан қысымының көтерілуі. Біздегі жыл көрсеткіші бойынша, егер осы бүгінгі таңға 8 айдың ішінде 15 мыңға жуық науқас анықталған болса, жаңа осы ауырып, солардың 70%-на жуық бұл қан қысымымен шалдыққан науқастар. Ал дүние жүзінде және де біздің Қазақстанда қарап отырсақ, регистрлер өткізіледі және де 40-42% халық арасында қан қысымы көтерілуі тараған. Біздің Қазақстанымызда енді 29-30% дейміз, ал бірақ нақтылы қан қысымын көтерілсе де мән бермей, тексерілмей жүрген, жүре беретін арамызда науқастарымыз бар. Сондықтан да скринингке келіп, қан қысымы бар болатын болса, ерте анықтап, бұл қан қысымның өзін науқас көбісі сезбей бермейді. Тек қана болезнь левой руки дейді ғой, сол қолдың қана ауру деп сенеді, давление көтерілсе, нақтылы тонометрмен давлениенің көтерілгені байқалады. Бірақ әр көтерілген давление жүректің ағзасына кері әсері өте көп. Ол бастың тамырларына және де бөлек мидың тамырынан бөлек жүрек қан тамыр, бүйрек қан тамырларының ауруларына келіп алып келеді. Жоғарыда атап өткен инсульт, инфаркт немесе жүректің жетіспеушілігіне алып келеді. Содан өмір жасы енді аурудың есесінен қысқарады. Иә, бұның басты себептері қандай? Басты себептерінің алдын алу факторлерінің бірі бұл енді көбінесе жүрек қан тамыр аурулары ер кісілер арасында 40-тан аса жас асқаннан кейін бұл уже біздегі жаңа скрининг немесе қазір біз айтып жатырмыз 34-тен 40-қа дейін фактор риска дейді. Темекі шегесіз ба, белсенділік бар ма, қаншалықты сіз алкоголь тұтынасыз, солардың барлығында апроскоптар жасалынады. 40 жастан бастап 2 жыл сайын айтып отырмын ғой, анализдерді тексеріп, кардиограмма түсіріліп, осындай үлкен алдын ала шаралар жасалынады. Және де бар болған жағдайда қан қысымы көтерілуі, артық салмақтық, егер біз тұқым қуалаушылық дейміз ғой, ол да бір 30%-ында қан қысымы осы жүрек қан тамыр ауруларында кең тараған. Одан бөлек темекі шегу, алкоголь тұтыну, қимыл аз, егер аз қимыл отыру жұмысы болатын болса, оның өзі де лишний веске алып келеді. Солардың барлығы қосыла осы жүрек қан тамыр ауруларына алып келетін аса қауіпті факторлардың бірі дейміз. Және дұрыс тамақтанбайтын болса, бізде енді тұз, ас тұзын, егер бұрын 5 грамға шейін болатын болса, қазір ас тұзды сутқысына күніне 2 грамнан асырмау керек деп айтады. Бірақ біз өзімізде қыс осы келатыр, сондықтан да еттің барлығын сүрлетіп қазымыз бар, соленье басқа жапқан қысқа дайындық нәрселеріміз бар, барлық жерде тұз қосылады. Сондықтан да біздің орташа озбен салыстырғанда Қазақстанда 5 есе ас тұзы көп қолданылады. Және де сол қан қысымына тоже бірде қауіпті фактілердің бірі болып саналады. Және холестерин деңгейінің жоғарылауы. Егер дұрыс тамақтанбай майлы тамақты көбейтіп, және де фастфуд дейміз, углеводы немесе көмірсуларды көп қолданатын болса, солардың барлығы да осы дұрыс тамақтанбағандықтың есесінен холестерин деңгейінің, триглицерид деңгейінің көтерілуіне алып келіп, қан тамырлардың ішін май басып, және де сол атеросклерозға алып келеді. Ары қарайында атеросклероздан кейін тромбоз қозғалып, атеротромбоз деген понятие бар, сол критический жағдай уже бізге сондай кезде инфарктқа немесе инсультке алып келеді. Енді бұрындары көп еститін біз, егде жастағы адамдар көбінесе шалдығып жатады деп. Енді бүгінгі күні бұл аурудың түрі жасарып кеткен сияқты, иә? Қаншалықты жастар? Енді қарап отырсақ, қазір жасарып келатыр. Осы енді 30 жылдан бері осы кардиология саласында бізде практикамызда мектеп оқушыларды инфарктқа шалдығып түскен болатын тұғын. Қазір енді 30 жас, 40 жастың арасында бұл ауруда кең тараған, әсіресе ер азаматтар арасында. Сондықтан да стресстік жағдай, айтып отырмыз ғой, никотин, одан бөлек энергетикалық сусындар. Солардың да кері әсері бар. Өйткені ол жүректің қан тамырының соғысын көтереді, кофеині өте көп, және де оған
үйренчіктік пайда болады. Зависимости. Қазір таңда осы жастардың көбісі үлкендерінде бар ғой, енді энергетикалық сусындарды жиі көп қолданылады. Осыған бір тоқталып өтіңізші, осы жүрек ауруларына қаншалықты зиян бұл? Енді зияндығы болмаса, биылдыққа денсаулық сақтау министрлігі осы 24-ші жылдың 1-ші қаңтарынан бастап 21 жасқа толмаған біздің жас өспірімдерге запрет жасалынды, және де тыйым салынып отыр энергонапитіктерді қолдан сатылмау. Одан бөлек никотин дейміз, бір реттік вейп сигареттері, оларда толық қанды бізде сатылымға тыйым салынды. Энергетикалық напиткаларды қолданған кезінде көбінесе бізге қазір науқастарымыз жүрек ырғағының бұзылуы, қан қысымының көтерілуі, немесе мына аритмия есесінен. Енді өздеріңізді байқап отырсыз ғой, жылдың ішінде мобилографтар қанша, жас кісілер қанша кенеттен осылай сценаның үстінде, немесе қан қысымы көтеріліп инсультке шалдыққан жайттар бар. Олардың барлығы да, жай айтып отырмыз ғой, кофеиннің құрамында өте көп болғандықтан жүрек қантамыр, ми қантамырлар спазмға бейінделген болады да, және де ол науқастар осы жіті осындай синдромдармен кенеттен жүрекке кері әсер өте үлкен. Түсінікті. Енді жүрек орталық, Шымкент орталық қажетті қондырғылармен толық қамтылған ба? Қазіргі таңда қандай операцияларды жасап жатырсыздар? Я өте жақсы сұрақ, және де халық арасында атап өткім келеді. Біздің орталығымыздың 2000-ші жылдан бері осы 24 жыл болды. Біз толыққанды жедел түрде және жоспарлы түрде көмек көрсетудеміз. Шымкент қаласынан бөлек Түркістан облысына да кардиохирургиялық көмектің барлығы тек қана осы біздегі өзіміздің орталықта, аритмологиялық барлық оталар тек қана бізде болатын болса, 2012 жылдан бастап осы 23 жылға шейін Түркістан облысының барлық тұрғындары бізге жеті инфарктпен 24 сағат тәулігіне 7 күн бізге тасымалданатын еді маршрут бойынша. Қазір өте жақсы жағдай Түркістан облысында. Түркістан қаласы, Ордабасы, Сайрам, Сарыағаш аудандарында ЧКБ орталықтар, біз сияқты ангиографтар орнатылып, науқастар өз деңгейінде ем алып жатыр. Ол біздің мынау оңтүстік өңіріне өте оңтайлы, жақсы жағдай. Осы 42 айында қазір бізде Жетісай орталығында және Жетісай қаласынан бөлек Ордабасы, Төлеби, Түлкібас ауданының айтуға болады 95% өз өңірінде осы емді алады. Сондықтан да біз енді қала тұрғындарына көмек белсенді жоспарлы түрде, егер бізде бұрын көп жағдай экстренный күйде болып істелінетін болса, қазір біз қалаға кішкене жоспарлы, енді қаланың инфарктының барлығы бізге алып келінеді, және де біз 24 сағат айтып отырмыз ғой, күндіз-түні көмекке әрқашан дайынбыз. Жылына бізде атап өтсек 6000-ға жуық науқас өтетін болса, соның 60% осы инфарктқа шалдыққан науқастар. Және де ондай кезде біз тамырларды тез ашуға әрекет жасаймыз. Оған бізде 24 сағат екі ангиограф қондырғысы бар. Стенттеу, коронарография істеп, тамырларында қай жерінде өзгеріс бар. Стент қойып тамырды ашу ма, жоқ ашық күйде ота жасау ма, ол да сол мәзетте шешіледі. Және де жылына айтып отырым, 4200-ге жоқ коронарография, соның 60-70% стент қойылатын болса, қалған 20%-на біз ота жасаймыз. Көрсеткіштер бойынша оталар саны былтыр бізде 680 ашық күйде ота жасалынатын болса, қазіргі таңға 5 айда біз жылдық жоспардың бір 85% істеп қойдық. Сондықтан да жыл аяғына сол 700-ден аса оталар жасалынады деп енді болжамдап отырмыз. Сіз айтып отырған көрсеткіштер тым өте көп секілді көрінеді, иә? Тым өте көп секілді болғанмен миллион, бұл тек қана біз емес, 1 миллион халыққа, 3 миллион халық бар, 3 миллион халықтың арасында біз айтып отырмыз ғой, коронарография бұрын тек қана өзімізде жасап, барлық науқастар Шардара болсын, Созақ болсын, бізге алып келінетін болса, осы 2 жылдың ішінде пайтап өз несімен ангиографтар орнатылып, мамандар оқытылып, және де оңтүстік өңірі өте жақсы, бұл оңтайлы жағдай. Науқастық қысқы ыстық күндері инфарктқа шалдыққан науқастың барлығы амал жоқ бізге келетін еді. Қазір олар енді оңтүстік өңірінде өздерінде болатын болса, біз өзімізде қала бойынша жүрек қан тамыр ауруларына алдын ала жоспарлы күйде, қазіргі біздегі денсаулық сақтау министрлігінің қойған талаптарының бірі, алдымызда ол жылдан жылға, бір жылдың ішінде емес,
на экстренную госпитализацияны кеміту, және де на инфарктқа шалдықтырмай, алдын ала жатқызып, ем шаран істеп, қойылатын стенттерді қойып, тексеріп, сондай бағдарламамен жүру деп соған біз енді құда қаласа, енді жылдан бастап жоспарлы оталарды и так жасалында, бірақ на стент әдісі соған кішкене септігін тегізет деп ойлаймын. Және де біздегі 21-ші жылдан бастап осы республикамызда бұрын егер осы инфаркт кезіндегі тасымалдау дейміз, ол бізде 2012-ші жылдан бері жол картасы бар. 18-22-ші жылдарға жүрек жетіспеушілігі кезіндегі жол карта, және де мынау 23-ші жылы атеросклероз кезіндегі жол карта. Айтып отырмыз ғой, холестерин деңгейінің жоғарылауы соны алдын ала болдырмақ, қалай тамақтану керек, дәрігер қалай холестерин деңгейі жоғары болса, қалай ары қарай алгоритммен тексереді, емделеді, оның барлығын біз оқытудамыз. Ал мынау жүрек жетіспеушілігі жол картасының аясында бізде жүрек жетіспеушілігіне шалдыққан науқастар саны өте көп. 8000-ға жуық науқас. 8000-ға жуық. Иә, сол науқастардың бір 30% жүрек фракциясының, жүректің күші дейміз, төмендеген. Егер нормада фракция изнания немесе жүректің фракциясы 54-тен жоғары 60-тардың шамасы болатын болса, біздің арамызда науқастарымыз бар 15-16, бұл жүректің күші 80%-ға төмендеген деген нәрсе, ол ертең 50 метр жүремейді, өйткені ентігеді, аяқ сінеді. Сонда науқастарға арналған іс-шаралар аясында біз механикалық қондырғы, дәрі-дәрмекке бағынбайтын жағдайларда терминалдық стадия дейміз. Егер оған ем көрсетілмесе, бір жылдың ішінде 90%-нан науқастардан айырылып қалуымыз мүмкін. Сонда кезде біз механикалық қондырғы, бүгінгі таңға 16 науқасқа жүректің сол қарыншасының механикалық искусственный левый желудочек дейді, ЛВАТ қондырғысы қойылды. Бұрын 520 республика бойынша тек қана ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталық Астанада салынатын қойылатын болса, біз өзімізде осы 3 жылдың ішінде 16 науқасымызға осы қондырғыны қойып, осы бағдарламаның аясында, өздеріңіз білесіздер, былтыр 25-ші осы шілде күні, ал биыл тура бір жылдан кейін 23-ші шілде күні екі науқасымызға жүрек трансплантациясы, жүрек ауыстыру отасы жасалынды. Бұл басқа облыстарда тек қана Астана қаласында істелінетін болса, 23-ші жылы біздің қала және Алматы қаласында ұлттық не кардиология дейміз, сол орталықта бір жағдайда жасалынды. Біз былтыр және биылдыққа екі науқасқа жүрек алмастырып, ол науқастарымыз қазір аман есен, жанұясымен сәтті өтті ғой, өмір сүруде. Енді Гүлмира апай, айтыңызшы, біздің экранның арғы жағында отырған көрермендеріміз бар, осы дәрігер келеді дегеннен бастап, осы сізді бір өте бір жіті бақылап отыр деген ойдамыз. Енді айтыңызшы, сол көрермендерге бұл жүрек қан тамырлары ауруларын қалай білуге болады? Қандай кезде біз дәрігерге баруымыз керек? Жаңа скринингтен бөлек. Скринингтен алдын алу шаралары бар. Жайтып отырмыз ғой, қан қысымы 40 жастан кейін орташа есеппен 30% халық арасында таралады. Ал жас қосыла, ертең жасыңыз 60-тың шамасында болса, ол орташа есеппен 60%-дің арасында болады. Жасы 80-ге жуық науқастардың арасында егер қан қысымы көтерілмеген болатын болса, ол географиялық көтермелемен сол 70 жастың арасында 60-70%-ында қан қысымы көтеріңкі болады. Сондықтан да айтатын, барып қан қысымды өлшету керек. Тексертіп, қан қысымы жоғарылы болатын болса, өзіңізде постфактум немесе өзіңіз қарап, бас айналу, бас ауру, желке жақ тарту, құлақ шуылдау, көздің алдында қарашық пайда болуы, сонда сипаттамалар. Кері қатты болатын болса, онда жүректің айнуы, құсуы болады. Немесе инсультке шалдыққан кезінде тіл күрмеліп, аяқ қол істемей қалып, өкінішке орай сондай да жағдай болады. Көбісі біле бермейді, тек қана инсультке шалдыққан кезінде, қан қысымын өлшеген кезде, 200-дің шамасында болған кезде, ол әлбетте бұжы жеті мынандай үлкен аурудың есесінен болып отырған нәрсе. Ал мына кең тараған екінші ауру қан қысымынан кейін, бұл жүректің ишемиялық ауруы. Ол да бізде халық арасында жасы 40-тан кейін, 50-ден асқан ер азаматтар, жасы 60-қа жуық әйел кісілерде кең тараған аурулардың бірі деп есептеледі, және ол хроникалық ауру.
біз бір операция немесе бір стенд қойғаннан кейін бір инфаркт өткізіп, енді өмірінде қайтып инфаркт болады деген қағида ол дұрыс емес. Бұл ауру ары қарай созыла береді және де өмір бойы науқастарымыз дәрілерді ішіп, ол дәрілердің барлығын бізде қан қысымы, жүрек инфарктынан кейінгі жағдай, жүрек жетіспеушілігі, аритмия кезінде бүгінгі таңға бұл дәрілердің барлығын өкімет немесе біздің программалар бойынша алу бойынша тегін 100% дәрілердің барлығы қарастырылған және де науқастарға беріледі. Ал инфарктының алдындағы сипаттама ол физикалық күш немесе эмоциялардан кейін жүректің түсі немесе төс артының қысуы, ашуы және де ол әрине физикалық нагрузка түскен кезде. Біз көбінесе жер үйде тұратын кісілерге айтамыз, қырға шықсаңыз, көп қатты шамамен жүріп қойсаңыз, не сезесіз? Сонда ағаларымыз немесе әпкелеріміз айтатыны, енді қалам, жүректің ортасы немесе төс артым бір қысқандай болады, ашығандай болады, терлеймін, сол қолым үйіді, қақсайды. Сол егер 5 минут, 10 минуттың шамасы болатын болса, бұл тұрақты стенокардия дейміз. Ал егер 15 минуттан жоғары, егер мына отырғанның өзінде демалып кішкене, терең демалғанның өзінде басылмайтын болса, 15-20 минуттан жоғары болатын болса, бұл уже жіті коронарлық синдром, бұл прединфарктық жағдай және ондай кезде жедел жәрдемді шақыртып, дер кезінде дәрігерлікке көріну әлбетте соңыз. Яғни бұл ауру тек қана генетикалық ауру десе қателесеміз. Жоқ, генетикалықтың аурудың ол енді доказательствасы аз. Сондықтан да біз оны айтатынымыз, бұл ауруды егер дер кезінде қауіпті факторлар болдырмайтын болса, 70-80% управляемый. Бұл ауруды болдырмауға үлкен әр науқаста алдын ала қарап отырса, весті тастау, темекі шегетін болса, темекіні тоқтату, дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтану дегенімізде жеміс жидек, көкөністерді көп қолдану. Одан бөлек біз құс еті дейміз, қызыл ет, солар, тұздалмаған тамақ, бобовый, жаңғақ, солардың барлығын және еттердің арасында айтып отыр, қызыл ет, тауық еті, балық өте көп және көкөністерді қолданатын болса, бұл дұрыс тамақтану. Және де одан бөлек никотин, ішімдікті тоқтату, физикалық белсенділік. Күніге кем дегенде 4000 шақ жүру, және аптасына 8000 шақ жүру дейміз, немесе 150 мин кем дегенде аптасына осы физикалық қозғалыс. Яғни жүріп, жүгіріп тұру керек қой. Гүлмира ханым, келіп өзіңіздің пікіріңізді, ойыңызды білдіргеніңізге рахмет. Жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Қысқа нұсқа таңғы тілегіңіз. Таңғы тілегім енді көрермендерге айтатын, жүректеріңізді аялаңыздар. Жүректеріңіз тек қана осындай жақсылықтарға ауыртпайсызды. Мынау жұмыстарыңызда үлкен белестерге жете беріңіз. Және де осы Қазақстан Республикамыздың күн шуақты осындай күз күндері, арқашанда күніміз шуақ болып, аспанымыз ашық болсын. Және де жан ойларыңызда, жұмыстарыңызда, алда қойған мақсаттарыңызға жете беруге тілектеспін. Жүректеріңізді аялаңыздар. Жүрегіңіз тек қана осындай жақсылыққа, күн шуаққа, тек қана жақсы бақыттарға сіздерге қызмет жасасын. Я қымбатты телекөрермен, денсаулықтарыңызды барынша қадірлей біліңіздер, тексеруден жиі өткізіп тұрыңыздар.